Өскелең жас ұрпақ табиғатты қорғайтын, тазалықты ұнатып, әке қолдайтын, жалындаған жастық шақ қуатымен әрдайым, аялаймын жануарлар, құстарды да самғайтын. Табиғат — адамзат өмір сүріп жатқан ортақ мекен. Адам мен табиғат егіз ұғым. Ағаш жапырағымен, жер топырағымен көрікті. Табиғат көркейіп, терегі жасыл тартса, адамның да тынысы кеңейіп, көңілі көтерілері анық. Табиғат болмаса, адам өмір сүре алмайды. Ну орманның, аң құстардың, таза ауаның қадірін білуіміз керек. Сондықтан табиғатты аялау, оған қамқорлық таныту біздің парыз. Табиғатты аялаған сайын адамның да жаны аяулы болады. Жаны таза, ниеті кіршіксіз жаратылысқа айналады.